ресейдің төтенше жағдайлар қызметі мәскеудің дамадедова әуежайынан көкке көтерілген ан 148 жолаушылар ұшағының апатқа ұшырағанын ресми түрде растады соңғы мәліметтерге қарағанда ұшақ мәскеу маңындағы степанск ауылының жанына құлаған қазір оқиға орнына құтқарушылар мен дәрігерлер жөнелтілді апатқа ұшыраған әуе көлігі саратов әуе компаниясына тиесілі ол Дамадедова әуежайынан орск қаласына бағытталған борттағы 65 жолаушы мен экипаждың 6 мүшесі де қаза тапты қазір апатқа қатысты қылмыстық іс қозғалып тергеу жүріп жатыр қайғылы жағдайға байланысты ресей президенті владимир путин қаза болғандардың туған туыстарына көңіл айтты